Хабар 24 арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет, армысыздар. Шығыс Қазақстан облысында осы айдың басынан бастап қылқан жапырақты орманды қорғау шаралары күшейтілді. Өткені келе жатқан жаңа жыл мерекесі қарсаңында жасыл желекті отаушылар қатарының артатыны жасырын емес. Шыршаларды табиғат қаскөйлерінен сақтау үшін орманнан шығатын жолдарға арнайы бекеттер қойылды. Рұқсатсыз орман сұлуын отаған азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылмақ. Олар заңсыз әрекеттер үшін 10 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төлеуі мүмкін. Қатар келтірілген шығын көлемінде өтейді. Әзірге өңірде браконьерлік іс тіркелген жоқ. Ал мерекелік шаралар үшін белгілі бір шырша мөлшері қарастырылған. Белді, ол біріншіден жаңағы мәдени іс-шараларды өткізу үшін мектептерге, бала бақшаларға, тағы басқа жаңағы оқыту мектептерге берілген. Солтүстік Қазақстан облысында жаңа жыл мерекесі қарсаңында орман күзеті күшейтілді. Тәртіп сақшылары мен қорықшылар күн түн демей кезекшілік атқарып, табиғат аясындағы қылқан жапырақты ағаштардың кесілмеуін қадағалауда. Қазір сауда орындарында тек Ресей елінен әкелінген шыршалар саудаланып жатыр. Жалпы айта кету керек, өңірде соңғы 50 жылда екі азамат заңсыз шырша кескен браконьерлердің қолынан қаза тапқан екен. Тақырыпты осы өңірдегі әріптесіміз Самат Қайырденұлы сабақтасын. В эту ночь он обещал нам елочку привезти, и мы всю ночь лепили гирлянды. Тогда же были бумажные гирлянды. Тогда же бумажные, мы красили, лепили, а потом утром нам сообщили, что папы уже нет. 1969 жыл. Ол кезде 12-14 жастағы Сәуле мен Роза жаңа жыл мерекесіне дайындалып жатқан еді. Бірақ ертесіне үйге суыт хабар жеткен, орман қорықшысы болып қызмет еткен әкесі Есмахан Махметов браконьердің қолынан қаза табады. Я училась в 7 классе, и тогда я уже точно решила, что я пойду в лесное хозяйство. И вот с 78 года я работаю в этой системе. Кейін отбасындағы балалардың барлығы әке жолын қуады. Қазір қолдары қалт етіп босаған жағдайда апалы сіңілілер орманға шығып табиғат аясында серуендеуге тырысады. Осылайша әкеге деген сағыныштарын басады. У нас работал старший брат. Үлкен ағамыз спортта жүріп, орман шаруашылығына ауысты. Інімізде осы жолды таңдады. Жолдасымда осы салада. Егер барлығымыздың еңбек өтілімізді қоссақ, 100 жылдан асады екен. Қазір енді бұрынғыдай шырша ағаштары заңсыз кесіле бермейді. Оған тосқауыл қою үшін заң да қатайды. Мамандарға да бар жағдай жасалып жатыр. Бүгінде мереке қарсаңында табиғат жанашылары күзетті күшейтті. Енді тәртіп сақшылары мен қорықшылар қылқан жапырақты ағаштарды сақтап қалу үшін 31 желтоқсанға дейін күні-түні кезекшілік етеді. Браконьерлердің жолын кесу үшін аймақта 30-ға жуық стационарлық бекет пен 14 мобильдік топ құрылды. 1 желтоқсаннан бастап күшейтілген режимде жұмыс жасайды барлығы. Өткені жаңа жылдық мереке қарсаңында орман алқаптары, соның ішінде қарағайлы алқаптар заңсыз ағаш кесу әрекетіне көптен легет. Сондықтан да қаланың маңайында аудан аумағында стационарлық күзету бекеттері орнатылады. Жалпы өңірде заңсыз шырша кескендердің үстінен түскен екі қорықшы браконьерлердің қолынан қаза тапқан екен. Солардың бірі Есмахан Махметов. Табиғат жанашырының есімі болашақта Бескөл ауылындағы көшелердің біріне берілмек. Қазір тиісті құжаттар рәсімделіп жатыр. Но мы вот сами так решили, что мы в мае будем это отмечать. В мае хотим там озеленить эту улицу. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Ақтөбеде жаңа жылдық безендіру жұмыстары басталып кетті. Қаладағы саябақтар мен қоғамдық орындарда мерекенің басты нышаны шырша орнатылып жатыр. Ал ең биігі әдеттегідей облыс орталығындағы Абай даңғылына қойылады. 30 метрлік бас шыршаға 500-ден астам ойыншық ілінбек. Көпшілікке арналған іс-шара өтетін тұңғыш президент атындағы саябақ стадион алдындағы алаңда жабдықталуда. Жалпы қаланы жылдың басты мерекесіне сай безендіру үшін биыл да бюджет
бюджеттен 100 миллион тенге бөлінген. Нәтижесінде қар және мұздан ондаған шағын сәулет нысандары жасалып, көшелер, көпірлер, тұрғын үйлердің, ғимараттардың қасбеттері, кәсіпкерлік нысандар, түрлі түсті шамдармен қамтылады. Ал сауда орындар мен ойын-сауық орталықтары және дәмханаларды безендіру кәсіпорындар мен ұйымдарға тапсырылған. 15-16 жылдары бізде сол 150 миллион көлемінде бөлінген қаржы. Қазір мына қаржын үнемдеу барысында алдыңғы жылдары қолданған кіші пішінді, архитектура пішіндерді қайтадан құрастырып, соны пайдаланғандықтан қаражат үнемделіп отыр. Жасанды шыршалы қала бойынша қойылады. Орал қаласында балалардың жаңа жылдық ертеңгіліктері басталды. Жасыл шырша жанына бірінші болып, мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндер жиналды. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің мәліметінше, шаһар бойынша 1269 мүгедек бала болса, мерекелік кешке соның 60-ы қатысты. Ұйымдастырған шара барысында жиналғандар ертегі кейіпкерлермен бірге шаттанып, өз өнерлерін ортаға салды. Әрбір бала шырша кешінен көтеріңкі көңіл күй, жағымды әсермен қатар арнайы сыйлықты алып қайтты. Бұл менің жиенім Елдан Утимысы. Біздер осы бір жасқа толғаннан бәріне барып жүрміз. Рахмет оларға. Оларға осы қызық керек па? Керек, қызық керек. Нетеді, ойнайды бұдар. Жүреді, жүретіндер, жүрмейтіндер қарайды. Керек, жақсы болғаны. Осындай шараларды ұйымдастырып, я болмаса жаңағыдай жаңа жылдық Аяз Атаның сыйлығымен дейміз ғой. Балдарымызды қуантуға тырысамыз. Бірлеріне енді үйлеріне апарып беремін жаңа сыйлықтарын. Біздер жаңа еріктілері бар волонтерлар, олар да өздерінің жұмыстарын жасап жатыр. Жалпы енді қаламыздың барша мына кәсіпкерлерін осы шараларды қолдауға шақырамыз. Жаңа жыл қарсаңында қауіпсіздік шаралары күшейетіні анық. Тіпті төтенше жағдайлар саласының мамандары ішкі істер өкілдерімен бірге арнайы рейдке шығып, күмән келтіретін отшашулардың жолын кесуді де міндеттеріне алатын секілді. Біз студияға Байқоңыр ауданының төтенше жағдайлар басқармасының бастығы Еркін Отарғалымұлын шақырған болатынбыз. Маман пікіріне назар аударыңыздар. Қазіргі кезең қауіптілігі жоғары кезең болып табылады. Себебі жаңа жыл мерекесін мерекелеу қарсаңында жәнегідей тұрғындар, сонымен қатар жәнегідей жасөспірімдер, балалар от шашу пайдалану фактілері жиі тіркеледі. Жұмысты негізі үш бағытқа тарқатып айтсам деп ойлаймын. Біріншісі, енді мына делдал болып жәнегідей осы пиротехникалық бұйымдарды сатумен айналысатын жәнегідей заңды немесе жеке саудагерлердің пиротехникалық бұйымдарды сату үшін сіздерге арнайы рұқсаттама қағаз керек. Аталған рұқсаттама қағаздар ішкі істер органдарымен беріледі. Сол себепті жәнегідей егер де сіз жәнегідей рұқсат қағаздарыңыз болмай, сонымен қатар жәнегідей сертификатталмаған пиротехникалық бұйымдарды саудаға салсаңыз, саудаласаңыз, сізге жәнегідей әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Бүгінгі таңда өрт қауіпсіздігінің бұзылғаны үшін тағы да қайталайтын келеді, әкімшілік жауапкершілік және қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Келесі жайт, балалар мен жасөспірімдердің үлкендердің қарауынсыз аталған және пиротехникалық бұйымдарға қол жеткізу. Бұл да сондай бір өрескел қате. Мен мойымша жәнегідей бұл жаңа жылдық мейрамдар келер алдында әрбір отағасы, әрбір отанасы жәнегідей үйде осы қауіпсіздік шараларын пысықтаса, балаларына жәнегідей жаңағы пиротехникалық бұйымдарды пайдалану кезінде үлкендердің қарауынсыз пайдалануға болмайтынын ескертсе, соны жетік бақылауға алса, мен ойлаймын, жалпы жаңа жылды қауіпсіз қарсы алуға болады. Жалғастырамыз. Молдовада тұтынушылардың құқығын қорғау орталығының мамандары жаңа жылдық жарқырағыш шамдарды сататын дүкендер мен жәрмеңкелерге тексеріс жүргізді. Нәтиже алаңдатады, себебі олардың жартысынан көбі талаптарға сай емес. Кей тұрғындар осы материалдардың кесірінен ауруханаларға түскен көрінеді.
Жылдың басты мерекесіне небары 10 шақты күн қалды. Кишинев көшелерінде де жаңа жылдық сан алуан шамдар жарқырай жанып, көзді арбайды. Дегенмен мамандар мерекеде барынша абай болуға кеңес береді. Себебі дәл осы жарқырағы шамдардан қауіп көп. Қазіргі уақытқа дейін Молдовада 10 адам жарақат алып ауруханаға түскен. Мерекелік көңіл-күйді бұзбау үшін қауіпсіз шыршамен шамдар алу қажет. Әсіресе шыршаларды безендіргіш жарықтарға абай болған жөн. Олар барлық талапқа сай болуы тиіс. Бұндай безендіргіш шамдар көбіне көшелер мен жол асты өткелдерінде сатылады. Сатушылар олардың сапаларын дәлелдейтін құжатты қажет болған жағдайда көрсетуі тиіс. Өйткені көбі тиісті талаптарға сай келе бермейді. Сондықтан оларды шама келгенше арнаулы дүкендерден алған дұрыс. Я считаю, что негізі сапалы заттарды сатып алу керек. Ол үшін ақшаны аяудың қажеті жоқ. Как они попали в страну? Нашар товарлар елге қалай келді? Оларды кім жеткізді? Неге қадағаламайды? Олар бір жерден алынды емес пе? Әрине адамдар сапалы товар алғысы келеді. Мереке кезінде отшашулардан жарақат алғандар тіптен көбейді. Сондықтан адамдар мұндай заттарды сатып алмас бұрын, олардың қауіпсіздігіне көз жеткізіп алғаны жөн. Арайлым Жақсылық қызы, Ксения Михнева, Станислав Трифан, Хабар 24, Кишинев, Молдова. Сиднейде тұрғындардың назарын елдегі орман өрттеріне аудару үшін жанған ағаштардан шырша тұрғызылды. Оны Қызыл Крест ұйымының көмегімен жергілікті суретші Джеймс Дайв жасады. Жоба авторы осындай қадам арқылы табиғат апатынан қаза тапқандардың рухына тағзым еткісі келгенін айтады. Еске сала кетейік, Австралияда орман өрті маусым айынан жалғасып келеді. Қуаңшылықтан өрт биыл тіпті көп зардап әкелген. Жаздың алғашқы айынан 1 миллион гектардан астам жер күлге айналып, 700-ден астам үй жанып кетті. 6 адам опат болды. Елде әлі 99 өрт ошағы сөндірілмеген. Чилиде де орман өрті өршіп тұр. Тілсіз жау 100-ден гектар жерді тып-типыл еткен. Елдің ұлттық төтенше жағдай қызметінің хабарлауынша, қызыл жалын тұрғын үйлерге дейін жетті. Пиралилио елді мекеннің инфрақұрылымы да зардап шекті. Осыған орай қауіпсіздік мақсатында құтқарушылар 120 тұрғынды өзге жерге эвакуациялады. Мамандар соңғы 2 күнде аймақта 59 өрт ошағы тіркелгенін айтады. Қазір оның 14-і ғана белсенділік танытып отыр. Әзірге зардап шеккендер мен мерт болғандар жайлы ақпарат түскен жоқ. Пиралилиодағы орман өрті басылмай тұр, тіпті мамандардың бақылауынан шықты. Аймақта қауіптіліктің қызыл деңгейі жарияланды. Қызыл жалын тағы бірнеше елді мекенге дейін жеткен. Жалпы орман өрті басталғалы бері 439 гектар жер күлге айналды. АКШ Конгресі өкілдер палатасы Трампқа қарсы импичмент жариялауды жақтап дауыс берді. Оған екі бап бойынша айып тағылып отыр. Өз билігін асыра пайдалану және Конгреске кедергі келтіру. Дауыстары партиялық ұстанымға қарай бөлінді. Мысалы, демократтар импичмент жариялауды қолдаса, республикалықтар қарсылық танытты. Бірінші айып, яғни өз билігін асыра пайдаланды деген уәжге 230 өкіл келісті. Қарсы болғандар 190. Жетіні құрады. Соның екеуі демократтар екен. Тулси Габбард қалыс қалды. Конгреске кедергі келтірді деген айыпты 229 депутат қолдап шықты. Қарсылардың саны 198-ді құрады. Соның үшеуі демократтар. Ендігі істі сенат қарайтын болады. Сайып келгенде олар сот процесіне жол ашуы тиіс. Дегенмен жоғарғы палатадағы республикалықтар Трамп импичментіне қарсы екенін айтады. Дональд Трамп партиямыздың көшбасшысы ретінде, әрі ел президенті ретінде заң талаптарына бағынбай, қызметін асыра пайдалана алады. Не болмаса, сайлауда алаяқтыққа жол береді деген пікірде болсаңыздар, онда ел конституциясына нұқсан келтіріп тұрсыздар, әрі қабылдаған анттарыңызға берік емессіздер деген сөз. Әділдік жолында ақырына дейін күресетін боламыз. Алда экономика жаңалықтары бар, шетел баспасөз беттерінде жарық көрген ақпараттардың тағы бір топтамасын назарларыңызға ұсынамыз, арна қосулы болсын.
Әлемдік қару-жарақ өндірісінің қарқын алғаны соншалық жаңа рекорд орнатты. Осы нарықтағы кейбір елді зерттеген даниялық Джиланс Постен басылымы қару құрастырушылардың айы оңнан туғанына тоқталады. Былтыр 100 әлемдік қару-жарақ өндіруші сауда көлемін 2017 жылмен салыстырғанда 4,6%-ке арттырды. Осылайша өсім 2,5%-ке жетті. Жаһандық сұранысты әсіресе ақыш қамтамасыз етіп отыр. Ұзақ жылғы іркілістен кейін өндірісті еселеген америкалық қару зауыттары күллі әлем бойынша алдыңғы 5 орынды ешкімге бермей көш бастап келеді. Автор Стокгольмдегі әлем проблемаларын зерттеу институтының жылдық есебінен осындай деректерді келтіріпті. Америкалықтар өздерін ғана емес, жер шарының жартысын қарумен қамтамасыз етіп отыр. Бұл аздай шағын қару зауыттарында сатып алады. Бұған осы саланы модернизациялауға қомақты инвестициялардың құйылуы әсер етсе керек. Білікті жұмысшылардан тарыққан неміс бизнесіне үлкен қауіп төніп тұр. Бұл туралы Германия канцлері Ангела Меркель мәлімдеді. Германияда жұмыс істейтін Еуропалық одақтың 2,5 миллион адамы елдегі жұмыс күшінің тапшылығын өтей алмайды. Сондықтан білікті жұмысшылар ауадай қажет. Әйтпесе компаниялардың көшіп кетуі мүмкін. Біз бұған жол бергіміз келмейді, дейді Ангела Меркель. Жақында Германияның сауда өнеркәсіптік палатасы сауалнама жүргізген екен. Осылайша елдегі компаниялардың 56%-ы білікті жұмысшылардың жоқтығы бизнесіне үлкен қауіп төндіретінін жасырмапты. Қазір күллі әлем климаттың өзгеруімен күресіп жатыр, ал антибиотикке төзімділікпен күрес қандай деңгейде? Project Syndicate тілшісі Джим О'Нил өз мақаласында алаңдаушылығын осылай білдіріпті. Журналист бұл тақырыпты ақпарат құралдарында алғашқылардың бірі болып көтерген. Біз қажетсіз антибиотиктерге тәуелділігімізді төмендетіп жаңа түрлерін шығаруымыз керек. Әйтпесе 2050 жылға қарай дәрінің теріс әсерінен жыл сайын 10 миллион адам көз жұмуы мүмкін. Экономикалық тұрғыдан алғанда мұның шығыны 2015 жылдан 2050 жылға дейін 100 триллион долларға жетеді. О'Нил өз әріптестерімен бірге алдағы 10 жылда бұл сұмдықтың алдын алып мәселені шешу үшін 42 миллиард доллар инвестиция керектігінде есептеп шығарыпты. Бүгінде бұл қауіптің алдын алу үшін не істеліп жатыр? Автордың жазуынша жаңа ережелер мен сұраныстың көбеюінің арқасында кейбір батыс елдерінде ауыл шаруашылығында бактерия аға қарсы препараттарды қолдану азайған. Мысалы, Қытай мен Үндістан ауыл шаруашылығы шикізатына колистин антибиотигін қолдануға тыйым салыпты. Алайда қаржысын шығындаудан үрейленген фармацевтикалық компаниялар кепілдендірілген төлем жасалмайтынына алаңдаулы. Осылайша жаңа антибиотиктер жасау үшін қолдаудан бас тартыпты. Мұндай жағдайда түбегейлі өзгерістер мүмкін емес, дейді автор. Ішек флорасы қорқыныш сезіміне әсер етеді екен. Куанта журналының тілшісі Елена Ренкен белгілі маман доктор Коко Чудың соңғы зерттеуі туралы баяндайды. Ол Уэйл Корнелл медицин колледжіндегі әріптестерімен бірге тышқандарға классикалық тәжірибе жасапты. Осылайша бірнеше тышқанға микрофлора мөлшерін күрт төмендету үшін антибиотиктер берілсе, енді бірінің денесінде микрофлора мүлдем қалыптаспауы үшін сыртқы әлемнен оқшаулап өсіріпті. Бірақ тышқандардың бәрі электр тоғының дыбысынан бірдей қорқады екен. Кейін ғалымдар тышқандарға электр тоғымен әсер етуді доғарғанда олар дыбыстан қорқуын азайтқан. Алайда микрофлорасы жоқ топтың қорқынышы сейілмепті. Олар белгілі бір сигналды естігенде басқа тышқандармен салыстырғанда есінен танып аңырап қалады екен. Зерттеушілер микрофлорасы аз тышқандардың айтарлықтай ерекшеленетінін аңғарыпты. Оларда кейбір геннің белсенділігі төмен болған. Осылайша пайдалы микробиомасы жоқ тышқандардың қорқыныш сезімінен арыла алмайтыны мәлім болды. Мұны дәрігерлер жасушалық деңгейде анықтады, деп жазады басылым. Адамдардың ішек микрофлорасын өзгертуге ең қолайлы уақыт нәресте кезі. Бұл кезеңде микробиома әлі қалыптасып, ми жетіліп жатады, дейді Майер. Дүниеге келгеннен кейінгі алғашқы бірнеше аптада микрофлораның маңызы өте зор екені белгілі болды.
Жалғастырамыз. Панама астанасының маңында орналасқан абақтыда атыс болып, 12 адам оққа ұшты. Тағы 13 адам түрлі жарақат алған. Қаза тапқандар мен жараланғандардың арасында тәртіп сақшылары мен тұтқындалғандар да бар. Зардап шеккендердің барлығы дәрігерлердің жіті бақылауында. Оқиғаға қатысты әкімшілік және қылмыстық іс қозғалды. Тергеу барысында 8 тапанша тәркіленіп, қазір сотталғандардың қолына қарудың қалай түскені анықталып жатыр. Америка Құрама Штаттарында құны 312 миллионды құрайтын кокаин тәркіленді. Ресми ақпарларға сай, есірткі тынық мұхитының шығыс бөлігінде контрабандамен айналысатын шағын 5 қайықтан табылған. АқШ жағалау қызметі операция барысында барлығы 18 000 фунт есірткінің алынғанын мәлімдеді. Айта кетейік, нашаға қарсы операция қазан және желтоқсан айларында жүргізілген болатын. Қылмыскерлерді құрықтауға АқШ әскери теңіз флоты мен федералды агенттіктер қатысқан. Боливияда экс-президент Эва Моралесті тұтқынға алу туралы бұйрық шықты. Бұл туралы елдің ішкі істер министрі Артуро Мурильо мәлімдеді. Ол твиттердегі парақшасына тұтқынға алу туралы бұйрықтың фотосын жүктеп, Моралес мырза, мұқият танысыңыз деген мәлімдеме қалдырыпты. Құжатқа сай экс-президентке елде бүлік шығарып, терроризмді қаржыландырды деген айып тағылған. Бұған дейін Моралестің теміртұрға қамалатынын президент міндетін уақытша атқарушы Жанин Аньесте хабарлаған болатын. Ол кезде Моралес керісінше Аньестің терроризм мен геноцидке қатысы бар деп мәлімдеме жасаған болатын. Боинг жұма күні халықаралық ғарыш станциясына алғаш рет Starliner жүк тасымалдаушы капсуласын ұшырады. Оны ғарышқа Атлас 5 зымыраны алып шығады. Аппарат сенбі күні станцияға жүк жеткізген соң бір аптадан кейін жерге қайта оралуы тиіс. Айта кетейік, Starliner аппараты коммерциялық ғарыш кемелерін дамыту бағдарламасы негізінде дайындалған. Ол ғарышқа жүк пен экипаж жеткізуге арналған. Жобаны NASA қаржыландырады. Осы мақсатта Боинг пен SpaceX компанияларына 7 миллиард доллар қаржы бөлінген. Америкалық италиялық Fiat Chrysler компаниясы мен француз Алпауты Peugeot концерні қосылатын болды. Тараптар өз бизнестерін біріктіру жөнінде келісімге қол қойды. Осылайша енді әлемде өндіріс көлемі бойынша 4-ші орынды еленетін автоконцерн пайда болады. Ал оның жылдық кірісі 170 миллиард евроны құрауы мүмкін. Еске сала кетейік, биыл маусым айында Fiat бірлестігі Renault мен қосылудан бас тартқан еді. Шешім Renault-Nissan компаниясының топ-менеджері Карлос Гонға қарсы жаңа айыптар белгілі болған соң қабылданды. Өзге де ақпараттар. Елімізде ішкі жалпы өнім деңгейі биыл 4,2%-ке жетіп, 2020 жылы Қазақстан экономикасы 3,8%-ке өсет деп күтілуде. Инфляцияға шолуда ұлттық банк осындай болжам жасады. Ел экономикасының негізгі қозғаушы күші қандай болмақ? Бұл туралы экономика жаңалықтарының шолушысы Ғазиза Мұхамеджанова тарқатып айтып береді. Ғазиза, сөз кезегі өзіңізде, эфирдесіз. Рахмет, Жансая. Мамандардың айтуынша, тұтынушылық сұраныстың ұлғаюы экономикаға оң әсер етеді. Тақырыпты сәлден соң жалғастырамыз. Күтеміз. Ұлттық банктің хабарлауынша, келер жылы мемлекет әлеуметтік бағытқа қолдау көрсетуді жалғастырады. Мемлекеттік қызметкерлердің еңбек ақысы өсіп, әлеуметтік көмекке бөлінетін бюджет шығындары артады. Ұлттық банктің болжамына сәйкес, мұнай мен газ конденсаты өндірісінің өсуіне байланысты экспорт қалыпты қарқында ұлғаяды. Сонымен қатар, Еуропалық одақ және Қытай экономикаларының баяулауына экспортқа деген сұраныс төмендейді деп болжанып отыр. Ал импорт керісінше өседі. Бұл тұтынушылық және инвестициялық сұраныстың артуымен байланысты делінген хабарламада.
Тақырып жалғастырамыз. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы келер жылы әлемдік экономикалық өсім баяулап 2,9% төңірегінде болады деп болжайды. Ол үлкен жиырмалыққа кіретін елдердің жалпы ішкі өнімі биыл 3,1% төңірегінде болмақ. Ұйымның болжамына сай Еуропа елдерінің басым бөлігінде экономикалық өсім байқалады. Биыл Германияда экономикалық өсім 0,6% құраса, Францияда 1,3% болып сақталады. Ал Италияда ел экономикасы 0,2%-ке өседі. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы кей елдерге жасалған экономикалық болжам көрсеткіштерін сәл төмендеткен. Олар негізінен Қытай, Үндістан және Оңтүстік Африка Республикасы. Қазақстан көлік өндірісінде ел тарихында болмаған жоғары нәтижеге қол жеткізді. Автобизнес қауымдастығының ақпаратына сай, биыл республика аумағында 45 мыңнан астам көлік құрастырылған. Бұл өткен жылға қарағанда шамамен 55%-ке артық. Қазақстанда шығарылған темір тұлпарлардың 45%-тен астамы жеңіл автокөліктер, қалғаны жүк көліктер мен автобустар. Жыл қорытындысы бойынша Қостанай облысындағы Сарыарқа автоөндіріс компаниясы 22 мың данадан астам көлік шығарған. Ал Өскемендегі Азия авто кәсіпорнында 18222 темір тұлпар құрастырылған. Қазақстандықтардың басым бөлігі жаңа жылдық сыйлықтарға 30 бен 50 мың теңге аралығында жұмсайды. ЛС агенттігінің хабарлауынша сауалнамаға қатысқандардың 4-тен 1 бөлігі 10-нан бастап 30 мың теңгеге дейінгі сомаға сыйлық алатындарын айтқан. Ал зерттеуге қатысқандардың 10%-ке жуығы жаңа жыл қарсаңында қымбат сыйлық алмаймыз деп жауап берген. Сауалнамаға сәйкес жаңа жылдық сый тартулар негізінен косметика, қымбат алкогольдік өнімдер, түрлі гаджеттер мен үйге арналған тауарлардан тұрады. Соңғы ақпарат. Қазақстан қор биржасындағы доллар құны 384 теңге 4 тиынға тең. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 385 теңгеге сатып алуға болады. Мендегі жаңалықтар легі осындай. Жансая, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Экономика жаңалықтарына шолу жасаған әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова. Жалғастырамыз. Былтыр Қызылорда облысында 28 адам суға кеткен. Оның екеуі балық аулаймын деп жүріп, мұз астына түсіп кеткен. Ал биыл 26 адамның ажалына тағы осы су себеп болды. Облыстық төтенше жағдайлар қызметі қыс басталға ала. Оқыс жағдай болмағанын мәлімдеді. Дегенмен қазір өзен көлдердің бетіне қатқан мұз өте жұқа екенін ескертеді. Алайда кейбір балықшылар қауіпсіздікке мән бермейтін көрінеді. Осы мақсатпен облыста мұзға шығудың қауіп-қатерін ескерту үшін арнайы рейд басталды. Оған департаменттен 42 адам жұмылдырылған. Алдағы уақытта бұл шараға жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері де атсалысатын болады, дейді мамандар. Және мұз айдындарынан өтетін кезде мұзды аяқпен тексеруге болмайды. Және түнгі мезгілде басқа да ауа райының қолайсыз уақыттарда су мұз үстімен жүруге болмайтын біз ескертеміз. Төтенше жағдай департамент және осы тұрғындарды мұздағы қауіпсіздікті сақтауға шақырамыз. Қарағанды облысында пойыз бен автокөлік соқтығысып, екі адамның қаза табуына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қазір оқиғаның мән жайы анықталып жатыр. Ал Түркістан облысында мал ұрлығымен айналысқан қылмыстық топ ұсталды. Осы және басқа да ақпараттар оқыс оқиға айдарында. Алыстамаңыздар. Ақтөбеде мектеп оқушысын зорлады деген күдікпен 21 жастағы азамат ұсталды. Бұған дейін іздеуде жүрген ол бүгін полиция қызметкерлерінің қолына түсті. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 6 күн бұрын 9 жасар қыздың зорланғаны туралы хабар тараған еді. Жан түршігерлік жай теміржол вокзалы маңындағы үйлердің бірінде болған. Қаскөй сабақтан жалғыз қайтқан жеткіншектің сеніміне кірген соң пәтеріне келген көрінеді. Зәбір көрген қыз балаға дәрігерлер мен психолог мамандар көмек көрсетті. Ал осы қылмысқа қатысты күдіктіні ұстаумен арнайы жедел тергеу тобы айналысқан.
Балқаш саяқ темір жол бойында екі адамның өлімімен аяқталған қайғылы оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Оның анық қанығын анықтау үшін тиісті сараптамалар тағайындалған. Естеріңізге салайық, 17 желтоқсан күні Балқаш қаласынан 37 шақырым жерде жүк пойызымен Toyota Prado автокөлігі соқтығысқан болатын. Соның салдарынан 56 жасар жүргізуші мен 33 жасар жолаушы сол жерде ажал құшты. Тағы бір жолаушы түрлі жарақатпен ауруханаға жеткізілген. Апат болған өткінші жолда шлагбаум қойылмаған. Қылмыстық кодекстің 345-ші бабы 4-ші бөлігіне қатысты қылмыстық іс тіркеліп, тиісті сараптамалар тағайындалды. Сотқа дейінгі тергеу барысында оқиғаның мән-жайы анықталатын болады. Түркістан облысының Арыс ауданында бірнеше бас әрі қараны қолды қылған қылмыстық топ құрықталды. Олар қараусыз малды өрістен айдап әкетіп отырған. Әбден құныққан ұрылар ауыл тұрғындарының бір емес төрт сиырын жымқырып кеткен. Полиция қызметкерлерінің жүргізген жедел іздестіру жұмыстарының нәтижесінде оңай олжаға кенелмек болғандардың жолы кесілді. Арыстықтардың ақ адал малына қол сұғып жүргендер алыстан емес ауылдан шықты. Күдікті ретінде жергілікті үш адам ұсталды. Оның біреуі бұрында сот болған. Нақты дәлел айғақтардан бұлтара алмай, олар қылмыстарын толық мойындады. Күдіктілердің барлығы қазір қамауда отыр. Елордаға жақын елді мекендердегі 11 коттеджді үптеп кеткен. Түркістан, Қостанай облыстары және Нұр-Сұлтан қаласы тұрғындарынан құралған топқа осыншама қылмыстық іс мойындарына ілініп отыр. Ақмола облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі таратқан ақпаратқа сүйенсек, олар негізінен Қосшы, Талапкер ауылдарын торуылдаған, үй иелерін аңдып алдын ала ақпарат жинаған, сосын түнде адам жоғын пайдаланып терезеден кіріп ұрлыққа түсіп отырған. Қазір күдіктілер қамауда отыр. Олардың жәбірленушілерге қанша шығын келтіргендігі есептеліп, басқа да қылмыстарға қатысы бар жоқ тексерілуде. Қостанайдағы бір ірі сауда орталығынан 25 литр қолдан жасалған су сабын тәркіленді. Бұл жайт тауарлық таңбаның заңды иесінің шағымы бойынша жүргізілген тексеріс барысында анықталған. Себебі мұндай орамда су сабындар көптен бері шығарылмайды. Шаш шууға арналған жасанды су сабындар Қазақстанға Ресейден әкелінген. Сатушының қолында оны өткізуге рұқсат құжаты болмаған. Тәркіленген 5000 дана су сабын жергілікті қазандықта отқа жағылды. Ал оны саудаға шығарған кәсіпкерге 70000 теңге айыппұл салын. Кінәлі адамдар әкімшілік кодекстің 158-ші бабы бойынша жауапкершілікке тартылды. Бұл өзге тауарлық белгіні заңсыз пайдалану бабы. Тиісті сараптамалық тексеріс қолдан жасалған өнімнен таза тауардан 90%-ден астам айырмашылығы бар екендігін анықтады. Петропавл қаласының Береке шағын ауданында Калинин көшесіндегі 4 пәтерлі тұрғын үй өртенді. Төтенше жағдайлар қызметкерлері келіп жеткенде қызыл жалын күш алып үлгірген. Оны өшіруге 5 техника, 25 адам тартылды. Бас аяғы 1 сағаттың ішінде өрт толық сөндірілді. Бірақ тілсіз жау 110 шаршы метрді шарпып үлгірді. Әсіресе үй төбесі қатты зақымданған. Бастапқы болжам бойынша өрттің шығуына отты пайдаланудағы бейқамдық себеп. Жалғастырамыз. Елордада «Бір әлем, бір өмір» атты халықаралық жастар балы өтті. Оған қазақстандықтармен қатар шетелдік жастар да қатысты. Олар меймандарға әйгілі полонезден бастап, жастар вальсіне дейінгі би түрлерін ұсынды. Айта кетейік, шараға қатысушылар бір ай көлемінде қайырымдылық шараларын да ұйымдастырды. Олар қарттар мен балалар үйінде кештер ұйымдастырып, әлеуметтік әлсіз топтарына жататын 100 отбасына көмек көрсетті. Балға біз өткен айдың 25-сінен бастап, кешегі уақытқа дейін дайындалдық. Яғни 4 апта бойы күніге дайындықта болдық. Ол дайындықтардың арасында қайырымдылық істерімен де айналысып, мейрам күндері жаңа отбасыларға барып, сыйлықтарымызды берген болатынбыз. Дәл қазір мәдениетке саяхат, алда спорт жаңалықтары бар, арна қосулы болсын. Yeah.
Намат Сити Холл театрында Бейімбет Майлин, Сәкен Сейфуллин және Илья Жансүгіровтің туғанына 125 жыл толуына орай әдеби музыкалық кеш өтті. Шара барысында ұлы тұлғалардың өмірі мен шығармашылығын зерттеп жүрген ғалымдар өз баяндамаларын оқыды. Ал театр актерлері көрермен назарына Қазақтың үш бәйтерек атанған классиктердің шығармаларынан сахналық қойылым ұсынды. Бұндай шығармалар көрерменге, көрермендердің жай ғана беріп қоймайды бір нәрсе. Көрермендердің рухын көтереді. Санасына әсер етеді. Себебі Сәкеннің мысалға тау ішінде деген жалғыз ән жай тыңдап отыру мүмкін емес. Оның лирикасына бойламау мүмкін емес. Илья Жансүгіровтің күйші деген поэмасын қазір біз композиция түрінде көрсеткелі отырмыз. Әңгіме жазудың шебері Бейімбет Майлиннің талақ шығармасынан шағын қойылым сахналанды. Режиссер мән мағынасы терең әңгімені көрерменнің түсінуіне жеңіл болу үшін комедия жанрында қоюды жөн санаған. Чаплин айтады, комедия ол бір адамның басындағы трагедия. Біз осы бір адамның емес, бүткіл қоғамдағы осындай қиыншылық көретін әйелдердің трагедиясын осы комедия арқылы жеткізгіміз келеді. Ол жердегі біздің қазақтардың қараңғылығы, шариғаттан алыстығы, жалпы осы жөнінде, осы төңіректе әңгіме. Үлгін несекат көрсетіп бергенде ме? Астана опера театрында «Елім менің аңсаған» концерті өтті. Жастар жылы аясында ұйымдастырылған шарада беделді музыкалық байқаулардың лауреаттары атаны үлгерген жас музыканттар өнер көрсетті. Олардың қатарында Астана опера театрының жас солисі Назым Сағынтай бар. Өнерпаз 2 жыл бұрын ауқымды кастингтен өтіп, Қыжыбек қойылымның жаңартылған нұсқасында басты рөлді сомдап шықты. Бұл концертте жалпы Қазақстан композиторларының шығармалары, осы отанымызға, елімізге, жерімізге арналған шығармалар, сонымен қатар шетелдік шығармаларды естулеріңізге болады. Классикалық музыка жауқарларын орындағандардың арасында Әсем Сембина, Наргиз Сатмухамбетова, Дариға Мусаева, Батыржан Смақов, Рамзат Балакешиев және басқа да талантты опера әншілері болды. Камералық зал төрінен жас аспапшылар мен Қазақ ұлттық өнер университеті жанындағы колледждің студенті скрипкашы Жандос Мухамеди өз шеберлігімен тәнті етті. Мен Генрик Винявскийдің керемет шығармасын орындаймын. Бұл ре мажордағы полонезді тыңдармандар әдетте қайта-қайта орындауды сұрап жатады. Өйткені ол өте қысқа және өте жарқын. Винявскийдің өз айтып кеткендей, бұл шығарма гауһар полонез болып табылады. Әуезді әуенмен көмкерілген кештің көркін келтірген халықаралық байқаулардың лауреаты пианист Раушан Бескемпірованың шебер өнер көрсетуі болды. Елордалық өнер университетінде отандық және шетелдік композиторлардың шығармалары шырқалды. Студенттер Габойда орындалатын танымал туындыларды тарту етіп, тыңдарманды Сыдық Мұхамеджанов пен Артық Тоқсанбаевтың шығармашылығымен таныстырды. Біз осы концерт жеке концерт болады. Бұл концертте менің мұғалім Нұргүл Мұхамеджанқызы және Дамиля Аркинжанна және Алмат Маратович деген мұғалімдердің оқушылары ойнайды. Концертте өнер көрсеткен жас музыканттардың дені Қазақ ұлттық өнер университетінің бакалавриат және колледж студенттері. Олардың басым көпшілігі көптеген халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаттары атанып үлгерген. Студенттер мен оқытушылар қазақстандық музыканы алдағы уақытта да насихаттаумен айналысуды жалғастыратындарын айтады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. Астана балет театрында 20 желтоқсан күні өтетін Золушка спектаклінің премьерасын жіберіп алмаңыздар. 20 желтоқсан күні Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында мемлекеттік академиялық симфониялық оркестрдің концерті өтеді. 20 желтоқсан күні Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында Шелкунчик қойылымы ұсынылады.
Жалғастырамыз. Нидерландтың бірнеше қалаларында фермерлер мен құрылышылардың жаппай наразылық акциясы өтті. Ереуішілер ауаға бөлінетін азоттың мөлшерін қысқартуға арналған үкіметтің саясатына қарсылығын білдіруде. Жиналған жұрт шахар көшелерін арнайы техникамен жауып тастаған. Тіпті Германия мен шекаралас жолдарда көлік қозғалысы тежелді. Ал Гаагада наразылар парламент ғимаратын қоршауға алған. Ақпарат көздерінің хабарлауынша жаппай толқулар елдің бірнеше қалаларында өтті. Естеріңізге сала кетейік, таяуда жергілікті парламент ауаға азоттың бөлінетін көлемін азайту үшін жаңа заң жобасын бекіткен болатын. Құжатқа сәйкес күндізгі уақытта автожолдарда көліктердің жылдамдығы сағатына 100 шақырымнан аспауы тиіс. Мексиканың Халиска штатында өртке ұласқан жол көлік апаты болды. Салдарынан 14 адам қаза тауып, 12 жолаушы жарақаттанған. Жергілікті биліктің мәліметінше Nissan Urvan фургоны жол жиегінде ағаш тиелген жүк көлігіне келіп соқтығысқан. Әзінше бірден өрт шыққан. Қаза тапқан жолаушылардың мәйіті күлге айналды. Оқиға орнында сот сараптама жұмыстары жүріп жатыр. Тергеу амалдары басталып кетті. Алда айтылар жаңалықтар легі аз емес, арнамыздан алыстамаңыздар. Жылға қарай білім мен ғылымға жұмсалатын шығындар Қазақстанның жалпы ішкі өнімінің 7%-ке дейін өседі. Осылайша алдағы 4 жылда мұғалімдердің жалақысы 2 есеге көбеймек. Жоспар білім мен ғылымды дамытудың мемлекеттік бағдарламасында қойылып отыр. Сондай-ақ алдағы уақытта білім гранттары орташа алғанда 340-420 мыңнан 900 мыңға дейін өседі. Осы арқылы профессор, оқытушылар құрамының еңбекақысын көтеру жоспарланған. Бұл мақсатқа бюджеттен 244 миллион теңге қарастырылды. Сонымен қатар тегін кәсіби техникалық білім бағдарламасымен жыл сайын 100 мың студент оқытылады. Педагогика мамандарын дайындайтын университеттерге талап күшейеді. Осылайша олардың санын азайтуда жоспарланып отыр. Бүгін қаралып
мақылданған бағдарламада жаңа проблемалардың шешу жолдарын біз қарастырдық. Сіздер жақсы білесіздер, биылғы жылы 5 халықаралық зерттеулерден біз өттік, сол нәтижелерін алдық. Бұқаралық ақпарат құралдарында PISA, PIAAC, мысалы Teams зерттеулерінің нәтижелері көптен талқыланған болатын. Осында анықталған кемшіліктер, осында анықталған жалпы зерттеудің нәтижелері біздің осы жаңа бағдарламада ескерілді. Сондықтан барлық осы мәселелерді елбасының берген тапсырмаларын, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың ұстамыз кеңесінде, сайлау алды тұғырнамасында және де жолдауда берген тапсырмаларын осы бағдарламада біз толық қамтыдық деп айталамын. Бакуда мүмкіндіктері шектеулі адамдарды боча ойынының көмегімен қоғам ортасына тартады. Бұл Италияның көне заманнан келе жатқан ойыны, спорт түрі ретінде боча паралимпиада ойындарының бағдарламасына кіргеніне 35 жыл болды. Әзербайжанда өткен боча біріншілігіне 60-тан аса адам қатысты. Олардың көбісі үшін бұл ойын толыққанды өмір сүруге мүмкіндік беріп отыр. Сона Агаева алғаш рет жаттығуға келгенде осы ойында үлкен табысқа жететін өзді күтпеген еді. Ол 2016 жылдан бастап жарыстарға қатысып келеді және үнемі топ жарып жүр. Боча өмірімді қатты өзгертті. Мені тіршілікпен жалғайтын көпір іспеттес. Қолымнан бір нәрсе келетінін түсіндім. Мен үшін ең бастысы спортпен айналысу. Күн сайын 5 сағат бойы жаттығамын. Осылай дене шынықтыруым маған өте көмектеседі. Құр үйде жатқан жоқпын. Менің бір үлкен арманым бар. Ол олимпиада ойындарына қатысу. Боча қиын ойын емес. Оған екі адам қатысады. Жеребе бойынша қызыл доптарға ие болған кісі ойынды бастайды. Ол әрқайсысы 5 минутқа жалғасатын 4 кезеңнен тұрады. Ойыншылар өз добын джекбол деп аталатын ақ шарға мүмкіндігінше жақынлақтыруы керек. Ең бастысы боча бұл адамдардың өзіне тұйықталуына жол бермейді. Мүгедектердің көбі жылдар бойы үйлерінен шықпай еш нәрсемен айналыспайды. Осындай адамдар жиі ауырып басқаларымен араласпайды. Алайда боча федерациясына қосылғаннан кейін өмірлері күрт өзгереді. Күлімсіреп өмірге қызығып қарайтын болады. Өткен жылы Әзербайжанда құрылған боча федерациясы 120-дай адамды біріктірді. Жыл сайын 60 спортшы халықаралық жарыстарға қатысады. Осы кезге дейін қоржынына бір алтын мен 6 қола медаль салып үлгерді. Команданың басты мақсаты 2024 жылы Францияда өтетін паралимпиада ойындарына жолдама ұтып алу. Дәурен Ақашұлы, Шафаг Алиева, Айгүн Гасан, Хабар 24, Әзербайжан, Баку. Мендегі ақпараттар легосымен тәмам. Келесі жаңалықтар топтамасымен әріптестерім таныстырады. Аман болыңыз.